қазақстан республикасының ұлттық ұланына қарасты 66 алты әскери бөлімінің қатардағы бақылаушы маманы павел рейль көпке үлгі боларлықтай іс жасады ЕС жүз те үш түзету мекемесіндегі кезекшілік кезінде ер адамға жазасын өтеуші өтініш жасапты ол ақшалай сыйақы үшін бостандықтағы танысынан есірткі заты мен ұялы телефона келіп беруді сұраған сырттағы күдіктіні құрықтау үшін бұған жерлесіміз келісіпті артынша болған жайтты басшылыққа баяндаған тыйым салынған дүниелер беру кезінде темір тордың ар жағындағы адамның сыбайласы ұсталды оның үстінен қылмыстық іс қозғалыпты бүгін әділ әскери қызметкер құрметке бөленді ол петропавл гарнизоны әскери прокурорының алғыс хатымен марапатталды жақын арада қылмыстың алдын алған павел рейльге 100 мың теңге көлемінде ақшалай сияқы да табыс етілмек я думаю что так каждый бы сделал мұндай жағдайға тап болған кез келген қызметкер осылай жасар еді мен бұны ерлік ойламайым, ойламаймын бұл менің міндетім әрі қарайда адал еңбек етемін және бүгінгі марапатқа алғысымды білдіремін